Мұнайлы өлкеге 651 педагог маман жетіспейді. Облыста 200-ге жуық мектеп болса, 138 мың оқушыға 12 мыңдай мұғалім білім беруде. Әсіресе Атырау қаласы мен Құлсары қаласына маман тапшылығы айқын байқалып тұр. Оның ішінде бастауыш сыныптың орыс сыныптарына, сондай-ақ химия, физика, математика пәнінің орыс сыныптарына арналған ұстаздар керек-ақ. Бүгінгі таңда өзге облыстардан, сондай-ақ Ресей елінен де келіп жұмыс жасап жатырған мамандар да бар екен. Алайда маман тапшылығы мәселесі шешілмегесін білім және ғылым министрлігіне сұраныс беріліпті. Арнайы платформаға, сайтқа тиісті құжаттарын жүктейді. Содан кейін конкурстық комиссия өзі талапқа сай іріктеу жасап, педагогтардың барлық кандидаттардың конкурсқа талапқа сайларын білім беру ұйымдарына жолдама беріп, қабылдайтын болады. Біз негізінен біздің өңірге ең үздік республиканың педагогтарын және мынау жоғары оқу орнын бітіріп жатқан үздік түлектерді шақыруға байланысты жұмысты қазіргі таңда білім және ғылым министрлігі үлкен жұмысшы топ құрды. Ол жұмысшы